Е, мать, Free Fire деп жатқандар көп екен негізі ше, достар. Сондықтан мен қазір Free Fire түсіремін, короче, сендерге. Енді, достар, мен, короче, қазір ғана бокстан келдім, енді Free Fire түсіремін сендерге. Қарасаңшы, актив, ебать. Енді Роблокста сендер, короче, актив көтеріп тастасаңдар, мен міндетті түрде сендерге Роблокстарында ойнап беретін боламын, достар. Ал қазір Free Fire'дан, достар, кеттік. Ал поехали, let's go деп қояйық. Бұрынғыдай әу мәу емес чат, короче, чат деп, может, стрим отқан жоқпын, короче, ана мынау емес. Короче, мен қазір уже опыт жинадым, чат. Ютубтан 800 подписчикке келіп қаптық. Енді, достар, біз содан ары қарай өсе берсек, достар, уже біз моя цель боламыз ғой, короче, менің целім, короче, достар, андай 100 000 подписчикке жетіп, анау не алу ғой, короче, Ютубтың кнопкасын алу, короче. Ал, достар, менде қазір складта дым жоқ, өйткені себебі, достар, менде, короче, жаңа аккаунт. Достар, менде қазір 110 алмаз бар екен. Так, 110 алмазға не алсақ болады? Джекпоттан айналдырып тастайық сендердің көзіңше, достар, көздеріңше. Так, бұны полный қарап, төртеуін де түсіріп алғанмын ма? Мақұл, бұл бесплатно. Мынаны неге алып кетпеске, достар? Мынаны неге алып кетпеске, айтыңдаршы? Мынаны неге, мынаны неге алып кетпеске? Мынаны неге алып кетпеске? Алып кетпеске, ой, не айтып кеттім, алып кетпеске. Дауыс сәл қатты екен. Мақұл, так, сразу бір попытка айналдырып көреміз ба, қалай ойлайсыңдар? Соны пропускқа алмаз жинайын ба деген. Ал кетіп, айналдырайық. Бір, чат, екі, давай, лайк басыңдар. Үш дегенде, үшке шейін лайк басып, лайк баспасыңдар, айналдырмаймын. Бір, чат, екі, үш, лайк бастың ба? Өші, лайк баспадыңдар ғой басында. Давай, үшке сайын. Егер осы жолы баспасаңдар, болады, айналдырмаймын. Бір, екі, үш. Ай, молодец, бастың ба? Красавчик. Так, кеттік. Ал, Сойма, түсші. Е, мынау СВД беріп тұрған. Ей, сен мынау, мен айналдырған да жоқпын ғой, мен дауысым болып кетті. Мына айналдырған да жоқпын ғой мен. Ебать, 59 керек жоқ, керек жоқ. 71 мынандай неміз бар, мынандай бір бөле алып тастайық. Маған керек ше негізі, ешқайсысы керек емес. Мынау, мынау керек ше. Максимум 71, бәрін алып тастайық. Нөл қалды ғой, нөл. Жарайды, сіздер, клоун айналдырайық та. Одан қайтша, иә, одан қайтша, қайтша деп, қайтша, қайтша, қайтша. Мынаны айналдырып түсші, я аллам, түсші. Е, хотя бы мынау стенк ма, мынау ма, мына екеуін қайсысын алып кетеміз? Давай, мынаны алып кетейік. Мынау ебайт қой, иә. Е, осыны алып кетемін, чат, мен. Е, тағы осы видео 1000 лайктан асса, мен осыны, короче, джекпоинт алдырамын, чат, сендерге. Тоқтаңдар, шығып, шықпай тұрсаңдаршы, неғып шығып барасыңдар? Мен әлгі сендермен қызықты видеолар түсіремін ғой әлі деп қоясың. Қазір мен хедшот беру, қазір не туралы үйретемін, ана мынау. 39-ға айналдырып тұрық па? Алио, 39-ға айналдырып тұрық па? Кеттік. Менің аяғым ит жесін. Ойбай, ит жемей ақ қойсын, болды, қой, керегі жоқ, керегі жоқ, ит жемей ақ қойсын. Неге көп сөйлемеу керек та? 27 алмазға не айналдырамыз? Мына айналдырып кетейік, бесплатно. Біреу қалды, біреу бар екен. 25 ақ, 27 ақ алмаз. Е, жандарым, сендер үшін алмаз салып берейін ба? Соңғы, достар, соңғы попытка. Давай, достар, тіркеліңдер. Соңғы попытка, чат, ой, чат деп, стрим. Не айтып кеттім да, достар? Мына бітуіне 5 күн қалды. 5 күн ішінде мына клоунды алып кету керек негізі. Осы әдемі ғой, иә. Түрі айтып тұр ғой анау, сені өлтіреді деп айтып тұр. Түрі айтып тұр ғой анау, үйіңе барады да, пышақтап кетеді деп айтып тұр ғой. Еш бір попыткадан дым түспейді, дұрыс па? Бәрі мынандай, мынандай жетон жинау керек негізі. Барлық жерде осындай жетон жүретін. Еш, мынау әдемі, мынау десем, ат ауыстыратын ғой бұл, иә. 175-ке мынаны алып кетуге де болады, но бірақ жетпейді да, иә. Жарайды, ойбай, алмаз бір тептің ғой, інім. Гильдияның, достар, гильдияға кіретіндер болса, личкама шыға қойыңдар. Гильдияма кіретіндер болса, е, достар, ебать, гильдиямда мынандай заттар беріп жатыр. Мынаған кіріп көрейік. Е, маған осындай алу керек қой, достар, бізге осындай алып тұру керек қой, осындай алып тұру керек қой. Бұл обязательно гильдияның несін қатты көтеріп жібереді да, бұл қатты. Еба, турнир гильдия, ебать, турнир гильдия ма, не? Жарайды, бізде адам жоқ гильдияда. Кіретін болсаңдар, если что, жазыңдар. Сабитада не отыр? Битвест Ютубтан көреміз. Кеттік па, чат? Алио, келесіде көреміз. Егер лайк, 1000 лайк көреміз бәрін. Ебать, Free Fire деп потологың потолок. Тастадыңдар ғой потолок ше. Анау потолоктың төбесіне түкіріп жатырмын ғой мен уже. Жарайды дей бердік қой. Тренировка бір кіріп, бір хед, ой, хед деп, бір зат, зат деп, я та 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 тай айдай. Короче, тренировка барып, тренировка жасап қайтпадық па? Тренировка, тренировка. Адамдар ұйықтап жатқан кезде сен айтпақшы, достар, мен не шығармаймын ау, короче, андай не шығармай ақ қоямын ау, ойындар ше. Просто сәл ұяламын ше сыныптастарымнан ше. Лучше мен бүйтейін да, ойын түсіре бергенше, кино түсірейін да, дұрыс па? Или блог па түсіріп жіберейік та, қалай ойлайсыңдар? Егер блог, кино деп жатсаңдар, егер блог, кино деп жатсаңдар, тіркеліңдер. Ал егер ойын деп жатсаңдар, 1000 лайктан асырып тастаңдар. Ал көреміз, қай команда мықты. Давай, достар, зажим дегендер боламыз ба? Қалай ойлай? Ей, Вектор тап, Вектор мықты. Тын тын ты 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 деп қосу керек. Екі Векторды аламыз. Қараңдар, зажим дегендер боламыз қазір. Зажим дегендер, қамын жегендер, адал көріндер, намысы қайнағандар, зажимнің қамы үшін қайратың қайнағандар, реквектордың бағы үшін. Сақтан, зажимщик, оғың келатыр, хедшотты береді, екі векторды дайында, дос болып көрінеді, хедшотты бер.